Құрметті көрермендер, жаңа ғана өздеріңіз көргендей, бұл Твоё утро емес, бұл арай таң бағдарламасы екенін айтып өтейік. Иә. Құрметті көрермендер, біз өздеріңізге қайырлы таң деуден жалықпаймыз. Және менің мына қолымдағы афишаны көріп таң қалып отырған шығарсыздар. Иә, біздің қалада үлкен жаңалық болып жатыр. Өздеріңізде құлағдар болыңыз. 15-16 мамыр күні Жұбанов атындағы Ақтөбе өңірлік мемлекеттік университетінің спорт кешенінде Ер Бақыт әскери спорттық клубының демеуімен өтетін грек-рим күресінен жасөспірімдер арасында 9-ші республикалық турнир өтеді. Мінекей қымбатты көрермендер, бұған келушілер жалпы есік ашық десек те болады, ал дәл қазір қалай болады, қашан болады және қандай командалар келеді екенін білетін боламыз. Ол үшін студиямызға келген қонақтарды өздеріңізге таныстыра кетейік. Марат Қойлыбаев Ауған соғыс ардагерлерінің Ер Бақыт әскери спорттық клубының төрағасы және Бекмұратов Берікқали Қазақстан Республикасының құрметті спорт қызметкері, жарысты ұйымдастыру алқасының төрағасы. Қош келдіңіздер студиямызға. Енді осы бүгінгі бағдарламамызды мына жаңалықтан бастасақ. Бұл жаңалықты бір жақсы жаңалық деп айтуға болады. Бұл турнир неліктен өткізіліп жатыр? Қалай өткізіледі? Осыны өздеріңізден сұрасақ. Бұл турнир енді биыл мынау кеңес әскерінің ауған жерінен шыққанда 1989 жылы ақпан айында шықты. Содан мынау 2014 жылы, қазір бізге бүгінгі күнде 25 жыл толып отыр кеңес әскерінің ауған жерінен шыққанда. Сол енді сол кездегі, сол 89 жылы өзімде бір сол соңғы шығарушылардың біреуі болдық. Сол енді сол өтіп жатқан 25 жылдыққа тола және де мынау жылда өзі ұйымдастырып жатқан, жаңа өзіңіз айтып кеткендей 9-шы жыл ұйымдастырып жатқан бұл турнирдің республикалық, оның үстіне жаңа біз 25 жылдығы толуына байланысты деп ұйымдастырып жатқан турниріміз. Енді бұл 25 жылдығын кеңес әскерлерінің ауған жеріне шығарылуына 25 жыл толуына орай өткізілетін бұл турнирді қатысушылары қалай болады екен? Қанша адам қатысады? Турнир негізі қалай, турнирдің барысы қалай өтеді? Енді бүгінгі таңда осы Қазақстан түкпір-түкпірінің барлық жерінен келді спортшылар. Сосын жаңағы ближний зарубежье дейді, мына жерден Башқұртстан командасы келіп жатыр, Россия командасы келіп жатыр және Қырғызстан командасы осыдан. Енді 250-ге жуық осы спортшылар қатысады осы жарысқа. Жалпы 30 шақты команда келді. Енді былай облыстарға шаққанда 22 команда болады осы таңда. Кейбір облыстан 3 командадан келіп жатыр, жақын жерлер бәрі қош келіп жатыр. Енді бұл жарыстың негізгі мақсаты мына біздің болашақ отан қорғайтын азаматтарымызды отанын сүюге, отанын қорғауға сол тәрбиелеу және мына спорттағы деңгейлерін өсіру көрсеткіштерін ары қарата мына олимпиадаларға қатысуға сондай мақсаттармен енді істеп жатырық, бәрі жастар үшін ғой. Бұл турнирдің жеңімпаздарына қандай сыйлықтар беріледі? Мына енді өзіңіз мына қазір көріп отырғандай бұл турнирге өзіміздің мына Ер Бақыт әскери спорт клубының атынан арнайы жасалған мына медальдар деп айтсақ болады. Мына 1-орынға алтын, 2-орынға күміс, 3-орынға қола берілетін медальдарымыз бар. Сағада жаңағыдай өзіміздің әдемілеп шығарған диплом қағаздарымыз бар. Оны мына жаңағыдай берілетін осындай жарысқа жасалған арнайы қатысушыларға қатысатын берілетініміз бар. Мұны жаңа судья мен қонақтарға соны берілетін бар. Мына сосын турнирімізге келіп арнайы жаңағыдай біздің турнирімізге қосу демеушілік жасап көмегін беріп үлкен аға буын, үлкен ағаларымыз бар. Мына Нұр Отан партиясы бар, соның бірінші хатшысы, осындағы орынбасары сол келуге, сол келейін деп күтіп отырмық сол кісіні. Сол бар. Сол жаңағыдай біз қазір жаңа ғана өзім айтып отырмын, мына Астанада Ауған соғысының ардагері халық қаһарманы мәжіліс парламентінің депутаты Бақытжан Ертаев ағамыз бір себептермен бүгінгі келе алмай отыр, бірақ кеше өзі телефон соғып үлкен сәлемдемесін айтып, соған жаңа қазір енді сол өзінің бірінші орынбасары Жангелді Мақашев деген жігітті жіберіп отыр Ауған соғысының ардагері. Сондай сондай келген аса құрметті қонақтарымызға берілетін сый сияпаттарымыз осы. Бір білгім келіп отырғаны, бұл турнирде әділдік көрсететін төрешілер кімдер болады екен? Енді төрешілер жағынан кеше сол туралы кеше біз жас палуандарды салмағын өлшу өтті, салмағын өлшедік, тіркеп келген командаларды, соларды келген командаларды списке жазып толтырды, жасалды. Соның ішінде енді
ой жерде төрешілермен отырып, жалпы бір үлкен кеңейтілген бір отырыс болды. Ол жерде мына жалпы турнирдің ұйымдастырылуы туралы, жалпы турнирдің деңгейін жылдан жылға көтеріп жатқан туралы әңгіме болды. Соның ішінде төрешілер әр келген командалардан өздерінің бір-бір төрешілерден қатысып отыр. Сол жерде жаңа әділдік төрелік болу керек деген. Жылда оған біз қатты көңіл бөлеміз. Я енді мына байқап отырмын. Бір бұл 9-шы республикалық турнирде жас өспірімдер арасындағы, я? Сонда жасқа шектеу қойылатын болып тұр ғой, я? Әрине, солай. Енді мына бұл жылда біздің өзіміздің жаңа традиция дейді ғой. Мына алдағы уақытта өтетін Қазақстан чемпионатында көрсетілген мына жастың шектеуі бар ғой. Соған байланысты осы жарыс сол неге іріктеу сияқты жаңа балдардың деңгейін алдын ала білу мақсатында осындай жастың аралықтарын қоямыз. Болашаққа көз салу дейсіз ғой. Көз салу деп айтылады сол шынын айтса. Енді осы жарысқа айтып кеткен жөн, енді жалғыздың үні шықпайды дейді ғой. Осы бізге көмектесіп жүрген мына спорт мектептері бар. 4-ші жаңа дүйсіша дейді ғой спорт мектебі. Сосын мына Қарғалы спорт мектебі. Сол мектептің басшылары жаңа Көптілеу Серігінімізге, жаңа Есекбай Болатынымызға рахмет айтқымыз келеді. Сосын мына Жұбанов атындағы университеттің ректорына, сол жердегі жаңа спорт клубтың төрағасы Абылғазы Құлмағанбетовке алғысымызды айтқымыз келеді. Жылда осы көмектесіп шауып жүреді. Сондай азаматтар көп болса екен дейміз. Бізге көмекші болып, жаңа біз бастап жүрсек қуаныш осы бәрі жастарға, жастар үшін. Бұл турнир 9-шы республикалық турнир екен, жалпы білгім келіп отырған әрбір облыстан жаңа өзіңіз айтып қалдыңыз, командалар қатысады. Сол қарап отырсақ, қай облыстың командалары мықты, спортшылар мықты, дайындықтар. Иә, алдын ала сіз бұларды қайталап біліп тұрған шығарсыздар. Жалпы біздің спортшылар орын алуы ма? Мына медальдардың бізде қала ма деген. Дұрыс, сұрағыңыз дұрыс. Енді жалпы бұл спорт болғасын, спортта енді жеңу де болады, жеңіліс те болады. Бірақ дегенмен де біздің өзіміздің жергілікті спортшыларында дайындықтары жаман емес деп ойлаймын. Өйткені қазір мына жаңа айтып кеткендер, Берік ағамыз айтып кеткендей, мына әр мектептен өзіміздің жаңа 4-ші мектеп бар, одан қайтадан Қарғалы бар, Шалқар деген негізгі грек-римнің күрестің сол жаңа тұңғыш сол жер шыққан мектептердің мықты мектептердің біреуі болып саналады. Бұл біздің облыста емес, жалпы Қазақстанда саналады. Шалқар сосын жаңа мына біздің қазір облыстағы грек-рим федерациясы бар өзіміздің. Сол жігіттер бар, үлкен атсалысып жүрген осы жарыстың өткізуіне. Мысалы солардың дайындықтарымыз жалпы жаман емес деп ойлаймын. Бірақ енді спорттың аты спорт қой. Өйткені мына Петропавл қаласынан команда келіп отыр. Петропавл қаласында спорт мектебі бар. Ол сол спорт мектебінің балдары жақсы болатынын көріп отырсам. Мына жерде Қазалы. Қазалы да жалпы грек-римнен өте бір деңгейі жоғарыған көтерілген аудандардың бір аудан орталығы болғанмен де, бірақ аудандардың ішінде де бір жақсы болса, жақсы аудандардың біреуі деп мен санаймын мен жалпы. Сондай болады енді жеңістер. Ар жағы Қызылорда бар, мына Орал бар, Атырауымыз бар, тағы басқалар бар. Енді кілем көрсетеді ғой. Кілем көрсетеді. Марат аға, сіз білеміз байқайсыз ғой енді 9-шы турнир болған соң жылда өтетін турнир бұл. Бұл турнирді байқайсыз, біздің ақтөбеліктерден жастардың ішінде ертең осы ақтөбеге еліміздің намысын қорғайтын олимпиадалық деңгейге шығатын спортшылар бар ма? Көрініп жүр ма? Озық шауып жүрген жігіттер бар ма? Әрине, көрініп жатқан жігіттеріміз бар. Өйткені бұл біздің бірінші турнир, бірінші бастағанымызда 2006 жылы. Жаңа кішкене қарай тарихын айтып кеттік қой. Сол турнирдің басында бастап күрескенде жаңа көптеген белді палуандарымыз күресті бұл турнирде. Мына Асхат Құдайбергенов сияқты, Әлім Қойлыбаев сияқты, мына кім көкетіп ермек сәді есет әсет әділіп әсет сияқты сондай басып келген балуандарымыз осында күресті, олар үлкен деңгейге дейін жетті. Қазіргі мына қазір күнде қазір таңда сол кездердегі өздері жас балуан болып күрескендер осында бапкер болып жұмыс істеп жатқандар бар. Кеше келіп көріп, ағай біз осында жаңағы өз балдарымызды күліп жатқанда кеше ғана кішкентай болып көрсетіп қалса, осы күні қазір бапкер болып өздері бала шәкірт тәрбиелеп жүрген орындар бар. Сондай келеді. Өйткені бұл турнирде біздің жалпы жаңа айтып кеткендей міндетіміз алдымызға қойып отқан қандай? Мына жастарды отансүйгіштікке, жастардың мына жүрегіндегі патриоттық, жүректегі патриоттық пен жалпы жаңа бауыржан атамыздың айтқан сөзі бар ғой, отан үшін отқа түс, күймейсің дейді. Сол үшін мына сондай жүрегінде жігері бар. Жалпы мына біздің ер уақыт әскери спорт клубының өзінің бір кішкене бір шағын гимні бар ғой, оның ішінде де көп нәрсе айтады. Жігерлі жастар
бас қосар ордамыз бұл ер бақыт деген. Сол сияқты мына жігерлі жастар қосылса, арамызда жігерлі отан үшін жаңағыдай намысқа, таласқа түссе, жанмен ту, жан емес маған керегі, көк тудың желбірегін деген жастарымыз тәрбиелеп шығады деген жалпы сондай түсінікте ғой жасап жатқан істеріміз шығарамыз. Жалпы көрермендер көріп отыр, жалпы біздің ақтөбелік ағайындар білгісі келеді, бұл қайда болады спорт бүгінгі турнир? Сол жөнінде айтып кетсеңіз, қай уақытта дейді? Да, бұл турнир енді бүгін басталады. Жалпы мына ақтөбеліктерді осы жарыс қарауға шақырамын, жанкүйерлерді, ақтөбе қонақтарын. Бұл мына Құдайберген Жұбанов атындағы университеттің спорт кешенінде болады. Ағайынды Жұбановтар көшесінде, университеттің жанында үлкен кешен. Барлығын шақырамыз осы неге қызықтауға. Өзіміздің спортшыларға жанкүйер болуға дейсіз. Сосын тағы айта кететін мына Есет Батыр қазір лицей-интернаты бар осы ақтөбеде, бұрынғы военный мектеп. Соның басшыларына да рахмет айтқымыз келеді. Олар да атсалысып, өзінің балдарын жіберіп, жаңағы военный формамен өздері де қатысып, мектебінің балдары да қатысып жатыр. Сосын мына облыс спорт басқармасын да айта кеткіміз келеді. Олар да барынша көмектесіп, осы мына залды алуға, сол сияқты өздерінің көмектерін көрсетіп жатыр. Соны айтқымыз келеді. Енді тағы бір сұрағым болып тұр. Осы турнир 9-шы рет өткізіліп жатыр екен, иә? Қазір дайындықтарыңызға қарасам, өте тамаша, жоғары деңгейде сияқты, сый сияпаты да. Енді дегенмен бірінші турнирді есіңізге түсірсеңіз, осы турнирді өткізу ойы қайдан пайда болды? Кімнің, былайша айтқанда, идеясы? Сол туралы бір екі ауыз сөз айтып кетсеңіздер. Иә, ол енді бұл турнир 9-шы рет болған, 2006 жылдан бастап келатқан турнир. Өйткені сол 2006 жылы мен өзім жасым 37-ші жасқа толғанын болатын. Соны жаңа сол ауылда, Алматыда тұратын ол уақытта, сол ауыл жаққа келіп, соны жаңағыдай ұйымдарасты, осы жерде туған туыстар бар, жақын достарымыз бар, солармен бір кіші ғана атап өтетін болдық та. Сонда сол кезде осы жерде жаңа Зарлық Мұқан деген қазіргі таңда Қазақстан Республикасына еңбек сіңіріп жаттықтырушы, жаңа Әсет Әділов, Айдос Баймұрат деген сияқты мықты белді палуандарды дайындаған ағамыз. Сол әрине маған өзіме жезде болып келеді. Сонда жаңа маған өзі кіші сый ретінде ол кезде мен жаңа Әсетпен Айдосқа сол Алматыда жүріп қамқорлық жасап көмектесіп жүрдім. Мен үйімде жатып Айдос Баймұрат бірінші жалпы Қазақстанда Ақтөбе облысында бірінші Азия біріншілігінің жеңімпазы болды Иранда. Сол үйден кетіп содан жаңағыдай өзінің көңілі шығар ол ағамыздың маған деген бір жаман сый жасайын деген шығар осындай бір осы Ауған соғысының ардагерін жасайын деп соған дайындап қойған екен. Келсем сонда жаңа маған бір пала жейін дейді, әрбір қалаға жіберетін жаңа жарысты өтетін туралы. Соны қарап көрсетеді, бүйтіп қарап отырсам, Ауған соғысының ардагері Қойлыбаев Мараттың атындағы өтетін турнир деп қойыпты. Ол ағам маған енді сөйтсем өзіме деген қатты бір көңілі шығар, бірақ дегенмен аға дедім, енді бір ағай оған мен кішкене ғана келіспеймін, өйткені Ауған жерінде соғысқан жалғыз мен емес. Ауған жерінде талай боздақтар көзімізше кетті. Одан менен үлкен де үлкен буын ағаларымыз бар. Оны біз енді соңғы 89 жыл шықсақ, оның алдында қаншама жыл 10 жылға жуық соғысқан ағайын ағаларымыз болды. Бұның атын өзгертсек дедім маған. Жалпы Ауған соғысының ардагерлерінің атын жүлдесіне арналған турнир деп ауыстырайықшы деп. Соны келісімен жетіп ауыстырдық. Содан бері келе жатқан бұл турнир осындай орын алып келе жатыр. Жылда өтіліп келеді. Нұрболат, мен бір уақытымыз шектеулі ғой. Ағаларға бір соңғы сұрақ қоямын деп еді. Аға, көңіл күйлеріңіз қалай? Көңіл күйіміз өте тамаша. Өте тамаша. Өте тамаша. Өйткені бұл мынау кеше келіп отырған жағалай жан жақтан келіп отырған мына бапкерлер бар, жаңа балдар бар. Көргенде аға осыны жарысқа келді. Бұл жылда жасалатын тойымыз сияқты. Кішігірім жиналамыз, балдарды көреміз, ағайларын көреміз, ортада отырамыз, бас қосамыз, әңгіме айтамыз, кімнің қандай жеңістікке жеттерін айтамыз. Соны көрген үшін оны қуанамыз. Өйткені кейде біреулер сұрауы мүмкін, жалпы бұл турнир өзі не береді деп. Бұл турнир біраз жылдар өтеді ертең, алла берсе. Алла берсе дегеніміз, өмір берсе, біраз жылдар өткеннен кейін бізде де үлкейеміз. Жасап қойған ешкім жоқ. Бірақ сол кезде келіп, аға, сіздің турнирімізде күрескенбіз кезінде деп еске алып отырғанда. Сол ғой.
Ендеше, ағалар, тойларыңыз құтты болсын. Тойларыңыз тойларыңызға ұласын дейміз. Өздеріңіз арманда отырғандай, жігерлі палуандар көп болсын. Мына қонаққа келіп отырған біздің Ресей облыстарынан, Орынбор, Орыс қалаларынан келген қонақтар біздің турнирді жоғары деңгейде өтті деген әңгіме айтып барсын елдеріне. Қырғызстаннан да келіп отырды. Қырғызстаннан келгендер қонақтарымыз. Студиямызға келгендеріңізге мың да бір алғыс білдіреміз. Жалпы Ербақты әскери спорттық клубының осындай турнирлері көбейе берсін дейміз. Рахмет. Қымбатты көрермендер, бағдарламамыз бұлмен бітпейді, әлі де жалғасын табады. Тек қана бізбен бірге болыңыздар.